Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың халық бірлігі және жүйелі реформалар ел өркендеуінің берік негізі деп аталған жолдауын түсіндіру мақсатында келген облыстық ақпараттық топты білім басқармасының басшысы Дін Ислам Болатханұлы бастап келді. Кездесу Солнечный үшін кентінің Мақпал мәдениет үйінде өтсе, оған кент тұрғындары мен электр станцияларының еңбеккерлері қатысты. Топ басшысы жолдауда көрсетілген басты міндеттерге тоқталды. Ауыл шаруашылығына да ерекше көңіл бөлініп отыр. Мемлекет басшысы атап өткенде бұл бағытта стратегияны түзету қажет. Жалпы өңірде агроөнеркәсіптік кешен саласы жақсы дамып келеді. Жалпы 2021 жылы ауыл шаруашылығының жалпы өнім көлемін 335 миллиард теңгеге дейін, немесе 2019 жылғы деңгейге қарағанда 1-3 есе арттыру жоспарда. Бұл сандардың түбінде аграрлық қызметкерлердің зор еңбегі тұр, бірақ әлеует толық пайдаланбай келеді, оны әлде де көбейту қажеттілігі облыс әкімшілігі алдында міндет ретінде тұр. Ауыл шаруашылығы өнімдеріне деген бағаны ұстап тұру мақсатында екі көтерме сауда тарату орталықтарын және фермерлік базар салу жоспарда бар екен. Онда шаруа және фермерлік қожалықтары өз өнімдерін өздері сатуға мүмкіндік алады деп жоспарланған. Осылайша Дін Ислам Болатханұлы экономиканың әр саласын тоқтап атқарылатын жұмыстар жөнінде айтып берді. Оның ішінде өзі басқаратын білім саласы жөнінде. Үшінші міндет ол сапалы білім беру. Өздеріңіз білесіздер, жалпы алған кезде Павлодар облысы білім саласы бойынша өте жоғарғы көрсеткіштерге ие. Өткен жылы жүргізілген халықаралық зерттеу нәтижесі бойынша Павлодар облысы бүкіл республика облыстарының ішінде бірінші орынға ие болды. Қасым-Жомарт Тоқаев өз жолдауында қазақ тілін дамыту мемлекеттік саясаттың басым бағыттарының бірі болып қала береді деген болатын. Десе де бүгінде көп қазақ ата-аналары өз балаларын орыс тілді балабақша мен мектепке беріп жатқаны анық. Бұл мәселені жиынға қатысқан әріптесім Жассерік Жәлелұлы көтерді. Сіз басқарып отырған мекемеде, облыстық білім басқармасында қазақ балаларының қазақ мектептеріне, қазақ балабақшаларына баруына үшін қандай жұмыс атқарылады? Не кедергі? Кешіріңіз, жоспарлы, жүйелі жұмыс бар ма? Әрине, атана баласын орыс мектебіне береміз, қазақ мектебіне береміз, болса неміс мектебіне береміз, ағылшын мектебіне береміз. Конституция бойынша құқы бар, еркі бар, оны білеміз. Бірақ конституция қазақтың баласын қазақ мектебіне барып деп үгіттеуге ешқандай тыйым салмаған. Яғни бізде үгіт насихат жұмысы, жүйелі жұмыс, сол бағытқа жанашып істеп отырған жұмыс шамалы. Мен сізге айтайын, Екібастұздың перзентханасында тәулігіне 5-6 сәби дүниеге келеді, 5-еуі қазақтың баласы. Яғни осы есеппен алсақ, енді 5-6 жылда қазақтың балаларының саны тіпті өседі, геометриялық прогрессиямен өседі. Сонда біз қазақ оларға қазақ мектебін тауып беруге, оларға қазақ балабақшаларын тауып беруге әзірміз бе? Бүгінгі күні сол бағытта жұмыс жүргізіліп жатыр ма? Осындай жүйелі жұмыс бар ма? Айтыңызшы. Дәл осы сіздің мәселеңіз жалпы алған кезде енді біз оны көріп отырмыз, біліп отырмыз. Бірақ мен ата-аналарға өз басым келіп, сен мынау тілді оқы деп мен нақты нұсқау бере алмаймын. Жаңа ағасы өзіңіз айтқандай, оны үгіттеу керек, оны насихаттау керек. Және әр тек қана қазақ емес, мен сізге әрі қарай тіпті айтайын, өзінің болашағын қазақ елімен байланыстырған кез келген азамат қазақ мектебіне баруы тиіс деп ойлаймын. Сондықтан да бұл жерде бір қазақты және Қазақстанда тұратын халықты бір-біріне қарсы қоюға мен әсте қарсымын. Өйткені біз бір елміз және осы Қазақстанға бірге қызмет жасаймыз деген мемлекеттік тұрғыдағы философия. Сонымен қатар облысымыздың бас мұғалімі осы мәселе бойынша Жассерік Жәлелұлымен жеке сөйлесуге дайын екенін білдірді. Солнечный кентінен 660 метрдегі қосалқы шаруашылық тұрғындары ауыз су тартып беру жөнінде көмек сұраса, облыстық мәслихат депутаты Темірхан Әбілезов бұл сұрақты қарастыруға уәде берді. Облысымыздың денсаулық сақтау басқармасының бас маманы Асемгүл Молдажанова коронавирустық инфекцияға қарсы екпе алу керектігін баса айтты. Бүгінгі күнге дейін облысымыздың 280 мың тұрғыны екпенің бірінші компонентін салдырған екен. Қажетті көрсеткішке жету үшін тағы 170 мың адам екпе алуы тиіс.